Қайырлы көрермен, Биф Россини туралы есіңіз бар ма еді? Бүгінгі таңғы асымыздың атауы дәл сондай. Ал оның дайындалу барысымен Фабио таныстырады. Бонжорно! Бонжорно! So, ready to start our breakfast? Yes, of course. Поставим? Always ready, you know? Okay? Ох, маткөрмен, енді бұл таңғы астың ерекшелігі сода, оның атауының тарихы тереңде жатыр, және де аспаздың өзі, Фаби оның өзі дәл қазір айтып береді. Россини Италия ғана емес, бүкіл әлемге танымал классикалық музыка композиторы. Екеуміздің туған жерімізде бір, Италияның Пезаро қаласы. Алайда ол Парижді ерекше жақсы көрген. Қысқасы, екі ел аспаздары бұл тағамға әйгілі Россинидің есімін беріп, франциялықтар мен италиялықтардың достығы мен ынтымақтастығы ретінде Биф Россини атауын беруге ұйғарған. Яғни, стейк пен фуагра қосындысы әйгілі композитордың есімін аспаздық салада қайта жаңғыртты. Сонымен Биф Россини дайындау үшін бізге қандай ингредиенттер қажет? Сыр еті. Ал соус үшін қыша, трюфел пастасы, шпинат, қаздың ливері керек. Алдымен етті тілімдеп кесеміз. Кейін бұрыш қосып тұздаймыз. And a little bit of pepper, okay? Both sides. We put in the pan. Етіміз ойдағыдай пісуі үшін екі жағында ұңғам алып, қызуы қатты емес пеште қуырып аламыз. Бұған зәйтүн майы қажет. Фабио, неге осы көбіне аспаздық салада ерлер жұмыс істейді? Үндістанның Мумбай қаласында жұмыс істегенімде Ариана есімді шеф аспазбен әріптес болдық. Кейін оның Токиодағы белгілі мейрамхананың атқарушы директоры болғанын білдім. Шри-Ланка, Гонконгта да осындай таныстарым бар. Әрине, әлемде аспаздық салада әйелдердің ерлерге қарағанда үлесі аз, бірақ олар көбіне басшылық қызметте жүреді. Imagine by that time she went as executive chef of hotel in Tokyo. As you can see. Сонымен етті қуырып алдық. If you can touch. Now this is hot. Touch this one. You visited so жұмыс барысымен елдерге саяхат жасап тәжірибе алмасасыз. Тұрғылықты мекен жайды жиі ауыстырып отыру қиын емес пе? Change your place, move and move. Well, how to say? Yeah, it is interesting. If you have a family, отбасың бар болса әрине оңайға соқпайды. Бірақ басы боз аспаз үшін әр сапар кезекті челлендж секілді ғой. Енді соус әзірлеуге көшейік. Ол үшін шпинат қосып, аспаздар нешеде оянады? Мен таңғы 6-7-лерде тұрамын. Әр жұмыс күнім қарбаласқа толы. Мейрамханадағы тапсырыстарға байланысты кешкі 9-10-ға дейін жүретін кездерінде болады. Енді қуырылған сиыр етін шпинаттың үстіне әдемілеп қоямыз.
фуа-гранда дәл солай орналастырамыз. Кульминацияға да келіп жеттік. Безендіреміз. Мұнда қиялыңызға ерік берсеңіз де болады. Мәселен, мен бұл үшін жасыл микрошоптерді таңдаймын. Әлі шедевра. Мінекей, биф Россини дайын. Әйгілі биф Россинидің әзірлеу барысы мінекей осындай. Сізде дайындап көріңіз, қымбат көрімен. Аз болсын. Аз болсын.